Fashion Guide бағдарламасынан көретіндеріңіз. Алматыда B-Next халықаралық жас дизайнерлер байқауының бірінші кезеңі өтті. Хипстер әсері, заманауи сәнді француз ғалымдары ғылыми тұрғыдан дәлелдеуде, және Польшадағы Мэрилин Монроның суреттер көрмесі. Жыл сайын қазақстандық дизайнерлер шетелде табысқа жетуде, шетел сән-апталықтарында топтамаларын ұсынып, шоурумдар мен көрмелерге қатысуда. Отандық фэшн индустрияның жаһандануының екінші жолы біздің елімізде ұйымдастырылған халықаралық деңгейдегі шаралар. Солардың бірі B-Next жас дизайнерлер байқауы. Оның пайда болғанына 15 жыл. Жыл сайын оған Грузия, Ресей, Украина, Беларусия, Польша, Әзербайжан және тағы басқа елдердің модельерлері қатысады. Олардың қатарына биыл Қазақстан да қосылды. Алматыда алғаш рет фэшн байқаудың кезеңдерінің бірі өтті. Мы выбрали из 30 заявлений. Біз Қазақстан, Қырғызстан, Түркменстан, Украина елдерінен 30 өтініш білдіргендердің арасынан 10 дизайнерлерді таңдап алдық. Өтініштер көп болды. Іріктеу кезеңінің басты мақсаты мықтыларды таңдап, оларды Тбилисиге жіберу ғана емес, шын мәнінде оларға бағыт беру. Аяжан Жақсыбай табысты дизайнер. Қазақстан мен Орта Азиядағы B-Next өкілі. Ал байқаудың ұйымдастырушысы әрі президенті әйгілі сән тәлімгері. Mercedes-Benz Fashion Week Тбилисидің креативті директоры София Чкони. Ол жыл сайын байқаудың ең дарынды қатысушыларын Париж сән-апталығымен қатар жұмыс жасайтын өзінің B-Next Paris шоурумына қатысуға шақырады. Барлығы қатыса алады. Негізі байқау мұның алдында еш қашан топтама жасамаған, сән әлеміне енді ғана қадам жасап жатқан дизайнерлер үшін. Байқаудың бір ерекшелігі оның әділ қазылары әркез беделді адамдар болып табылады. Қатысушылардың міндеті өздерін таныстырып, 5 образдан тұратын топтаманы ұсыну. Ең қызығы, ұйымдастырушылар дизайнерлерге еркіндік беріп, тақырып беру арқылы ешқандай шекте қоймаған. Жаңа нәрсені қалаймыз. Өміріңде 500-ден аса брендті өтіп, олармен жұмыс жасағаннан соң жаңашылдықты, жаңа ойды, жақсы маталар мен сапалы жұмысты қалайсың. Ең басты талап – жаңа ой. Екіншісі – сапалы жұмыс, және үшіншісі – сатып алушы үшін ыңғайлы киім болуы тиіс. Это очень хорошие, удобные для сегодняшнего времени для нашего клиента ткани. Қатысушылар шынымен де таңқалдыруға тырысты. Олардың көбісі басты екпінді ұлттық сарынға жасап, қателеспеген екен. Екінші орынға қазақстандық Салтанат Жазықбаева ие болды. Оның топтамасы қолмен өңделген былғардан тұрады. Я хотел показать, что кожа может предоставлять как бы фактуру, качество. Мен фактураны, сапаны және 100% табиғи былғарыны көрсеткім келді. Бұл чапракс, яғни сиырдың терісі. Ол өңделіп үстіне сүйреттер салынады. Кезінде қазақтар осы тәсілді аяқ киім мен түрлі аксессуарларда қолданған, ал мен бұл тәсілді киімде пайдаланып ұсындым. Жеңімпаз Қырғызстаннан келген Анна Тео болды. Ол заманауи түстер мен маталарды көшпенділердің ұлттық киімінде үйлестірген. Бұл менің дипломдық жұмысым. Топтама «Намат» деп аталады. Мен оны 2 ай жасадым. Тек табиғи маталар қолданылды. Мақта мата, жүн мен былғары элементтер. Дәл осы арулар Тбилисиде өтетін B-Next байқауының финалына қатысуға жолдама алды. Ол жерде Еуропа мен Азия елдерінің дизайнерлері жеңіс үшін сайысатын болады. Біздің финалистер өздерін қалай көрсеткенін және Fashion Guide бағдарламасының келесі бағдарламаларынан білетін боламыз. Ұлы Александр Сергеевич Пушкин өзінің романының келісті кейіпкерін лондондық Дэнди деп атаған болатын. Қазір сәнді әрі креативті жастарды хипстерлер деп атайды. Париждегі Колледж де Франстың ғалымы Джонатан Тобл заманауи адамдар ерекше болу жолында керісінше бір-біріне ұқсас болатынына сенімді. Сөзіне дәлел ретінде ғалым хипстер әсері, неліктен нонконформистер бір-біріне ұқсайды деген математикалық моделін құрған. Тобл шын мәнінде хипстерлер біркелкі көрінетінін айтуда. I started developing, looking at very simple models that have a small number of possible states. For instance, in the hipster model, it's +1 or -1.
Мен зерттеуді қарапайым модельдерден бастадым. Мысалы, хипстер модельіне плюс бір немесе минус бір олар қарапайым әдіспен өзара әрекет жасайды. Басты трендпен байланысады. Осына есептей келе мен қарапайым модельді ойлап таптым. Менің түсінгенім бірнеше адамдар бір-бірінен ерекшеленеміз деп трендті түсінбейді. Олардың барлығы ерекше боламыз деп бірдей нәрселерді жасайды. Міне, осы жерден хипстер әсері бастау алады. All these people that want to be different, they all do the same thing at the same time. And this is where the hipster effect name comes from. Тобыл теориясы бойынша хипстерлер нонконформист болуды қалайды, алайда бұл тілек бірыңғайлық қалып келеді. And we have two types of individuals in the network. Осы салада адамдардың екі түрі кездеседі. Басқа адамдарға еліктейтіндер, оларды плюс бір деп белгілейік. Мұндай адамдарды мейнстрим деп атаймын. Екіншісі, басқа адамдардан өзгеше болып көрінгісі келетіндер, яғни минус бір деп белгіледім. Мен оларды хипстерлер деймін. Бұл модельге сәйкес, біз адамдардың екі түрін байқаймыз. Адамдар көбейген сайын, тенденцияның өзгергенін байқауға болады. Себебі біз бірдей плюс бір мен минус бір моделін көреміз. Ғалымдар оның формуласы сәннің маңыздылығымен басты трендтерді анықтау үшін хипстерлерге де адамдарға да пайдалы деп санайды. Хипстерлер бір нәрсені бір уақытта жасайды, оны түсініп оған бір уақытта шек қояды. Лондонның шығыс ауданында хипстерлердің сүйікті орнында көптеген адамдар бұл пікірмен келісті. Хипстерлер әртүрлі болу үшін түрлі әрекет жасайды, алайда соңында бірдей шешім қабылдайды. Сондықтан сіздер мұрт өсірген ерекше шалбар, түрлі түсті киім киген ұқсас образды көресіз. Қалай болғанда да хипстерлердің өздері ұқсастығының теориясын назарсыз қалдырмайды. Ең қызығы, егер олар ерекше болу үшін әрекет жасаса, өздерінің хипстер екендерін тағы да дәлелдейді. Кинематограф аруы, сахна жылдызы әрі стиль иконасы. Мұның барлығы Мэрилин Монро жайлы. Аңызға айналған жылдыздың өнеріне тәнті болғандардың қуанышына орай, оның құрметіне жақында суреттер көрмесі ашылмақ. Оның ішінде әйгілі фэшн-фотограф Милтон Гриннің жеке топтамасындағы Мэрилиннің суреттері бар. Қазір фотосуреттер поляк мемлекеттің мұрағатында орналасқан. Ал көрменің өзі Вроцлав қаласының 100 жылдық залында ашылмақ. Мен ерекше фотосуреттерді таңдап алдым. Менің ойымша, көрмеге келген адам әр суретте Мэрилин Монроны мүлдем басқа қырынан көре алады. Себебі бұл актрисаның ғана фотосуреттері емес, жеке адамдардың да мұрағатынан алынған. Кейбір суреттер қойылым кезіндегі, ал кейбірінде Мэрилин Монро демалыс кезіндегі суреттер. Басты мақсат, Мэрилин Монроны тек атақты актриса ретінде ғана емес, адам әрі ару ретінде көрсету. Экспозицияда Мэрилиннің ғана емес Одри Хепберн, Коко Шанель, Грейс Келли, Джуди Гарланд, Фрэнк Синатра, Энди Уорхол, Юбер Живаншидың және тағы басқа әйгілі тұлғалардың суреттері бар. Милтон Гриннің барлық топтамасы 3000 данадан тұрады. Онда ешқашан жарыққа шықпаған суреттерді кездеседі. Грин әлемнің ең сәнді журналдарына суретке түсірген. Ол алғаш рет Монромен 1953 жылы кездесіп, кейін оның досы әрі бизнес серіктесіне айналды. Бұл Монроны тек киножұлдыз ретінде ғана емес, басқа қырынан да түсіруге мүмкіндік берді. Нәтижесінде отырған балерин атты сурет пайда болды. Біз бұл суреттерді көргенде ең алдымен жақын қарым қатынасты байқаймыз, яғни фотограф пен суреттегі адамның арасындағы қатынасы. Мұндай элементке фотограф суреттегі адамның серіктесі болғанда ғана қол жеткізуге болады. Атақтылардың портреттерінен басқа топтамада автопортреттер, басылымның дамуына байланысты эксперименттер және тағы басқалары кездеседі. Жалпы топтама 4,5 мен 6 миллион евро көлемінде бағаланады.
Бүгінге осы, келесі сән мен сұлулық әлеміне жасалынатын саяхатты бір аптадан соң Fashion Guide бағдарламасынан жібер болмаңыздар.